Эй, ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Ақжол KZ. Достар, сіздерге көп көп рахмет. Мен жоқта лайктарыңызды бас. МТАдан көп болыпты видео шықпағалы, сіздерден кішкене кешірім сұрағым келіп тұр. Бір ай болды, достар, иә, қателеспесем, бір ай болды видео шықпағалы осы МТАдан. Ал былай басқа ойындардан енді 2 аптадай болған болатын, достар. Иә, бұл серверде енді қазір мен Ерекензо деген бауырымыздың серверінде ойнап жатырмын, яғни It's Қазақстан деген өзіміздің сервер. Так, біздер деген бұл серверде қазір сіздерге көрсетерім. Бұл серверде не өзгерді, достар, оны әзір өзім білмеймін, достар. Сондықтан бірге қарайтын боламыз, достар, бірге тексеретін боламыз серверде қандай не өзгергенін. Ал сіздер смело лайктарыңызды басып отырыңыздар, достар. Так, F11-ді басып қараймыз. Жарыс алаңы деген жер бар екен. Ол жер, яғни қателеспесем, жарысатын жер ау деймін, иә, достар. Так, біз жақын жерге баратын боламыз. Так, бізге жақын жер қандай жер бар? Ақша тонау дейді да. Так, ақша тонауға барып көретін боламыз ба әлде? Негізі бір екі рет барып көрдім онда, бірақ ондай қызық ештеңе жоқ секілді. Жүк тасу жұмысы дейді. Так, жүк тасу жұмысына барып көрейікші, ол қандай жұмыс екен, сондай тексеріп көретін боламыз, достар. Бұл серверге енді бір ай болды, достар, МТАға кірмегелі. Сондықтан енді көретін боламыз барлығын сіздермен бірге отырып. Так, жүк тасу жұмысы мына бетте да. Онда тіке жүремін ғой, иә, достар? Ал сіздер лайктарыңызды аямаңыздар, достар. Енді МТАдан жиі видео шығып тұратын болады енді, қолым тигенше, достар, иә. Қазір енді жұмыс уақытында жүрмін, достар. Енді қазір жаз басталды дегендей, сабақ аяқталды дегендей бәріңде, достар. Енді қолым тигенше, достар, сіздерге видео шығарып тұратын боламын. Қазір менде жұмыс, екінші жұмысым бар, достар, иә. Так, бізде так, мен асып кеттім ба, қалай болып кетті мынау? Так, жүк тасу жұмысы мына бетте екен ғой, достар, артта екен. Кешірім сұраймын. Так, менде қазір бұл машина қайдан деп ойлап отырсаңыздар, достар, және де ақша менде қайдан десеңіздер, бұл 1xBet дейсің ғой да, ойнап айтамын, достар. Бұл деген бір жігіт берген болатын. Кеше бір кіріп көрдім, кірдім де, менде ақша жоқ, мопедпен жүр бір жігіт көмектескен болатын, достар. Ақша керек па, анау мынау деген болатын. Е, жарайды, бере салды. Сосын осы көлікті алған болатын, достар. Енді жаяу жүргеннен гөрі осы көлікпен жүрген дұрыс ау деп ойладым, достар. Так, енді біздер қазір жүк тасу жұмысын көретін боламыз, достар. Енді осы серверде ойнайтын жігіттер болатын болса, енді білетін шығар жүк тасу жұмысын. Мен енді кеше кірдім, бүгін кірдім, иә, достар. Так, жүк тасу жұмысы мынау емес пе, иә, достар? Қателеспесем, осы сияқты. Так, мына арт жақтан кіре ма, қалай? Так, мына жерде жүк тасу жұмысы ол қандай екен, мен жасап көрген жоқпын. Енді бұрынғыша болса, бұрынғыша шығар. Так, мынау секілді, иә? Әлде оны алып тастады ма картадан, а? Так, F11-ді басып көретін боламыз қайтадан. Жүк тасу жұмысы деп тұр, бірақ бұл жерде ешқандай отметка көріп тұрған жоқпын. Әлі жасалмаған секілді меніңше. Комментке жазып кетіңіздер, егер де осы It's Қазақстанда ойнайтын жігіттер болатын болса. Бұл жұмыс жоқ секілді, иә, жасамайтын секілді. Так, біздер F11-ді басамыз қайтадан. Онлайн гонка деген жерге барып көретін боламыз. Ал кеттік. Онлайн гонка дейді. Так, мына бетпен барсақ, біз жетіп қаламыз, иә. Ал мынаумен барсақ, біз, так, үлгереміз ба? Манағы жолмен кетейік, достар, иә. Так, достар, МТАда енді жиі видео шығарып тұратын боламын енді, қолым тигенше, достар, сіздер үшін. Так, мына жерде сервер өте керемет өзгерген екен. Ерекензо деген бауырымызға өте ризамын, достар. Так, мына бетпен баратын боламыз біз деген. Бұл көліктікі настройка істелмеген, достар, настройка істелмеген. Енді сатып алғаннан өзі осындай дрифт жасайды, достар. Өте керемет, иә, достар, қараңыздар. Яғни дрифтқа арналған секілді бұл машина деген. Dodge деген машина, иә, қателеспесем, Dodge, иә, достар. Енді каналдың атын өзгертейін ба, қалай ойлайсыздар сіздер? Өзгертсем қалай ойлайсыздар? Мысалы, білмеймін, қалай қойсам екен. Осы Ақжол KZ деген біртүрлі, енді андай басқа ютуберлерден кішкене плагиат ба, сондай бірдеме секілді, достар, иә. Аликті өздеріңіз де білетін шығарсыздар. Так, сондай ютуберлер енді KZ көбейіп кетті, сондықтан енді кішкене болсын өзгерткім келіп тұр. Қандайға өзгертсем де, бір жаңартқым келіп тұр, достар. Соны комментке жазып, пікірлеріңізді жазыңыздар. Так, біздер онлайн гонкаға келіп қалдық. Мына шахта жақта екен. Көреміз ал, онлайн гонка қандай екен вообще, көріп көрген жоқпын. Енді обновление көп болған екен бұл серверде, қателеспесем. Так, группасында көп қарамаппын. Так, онлайн гонка деген мына бет. Ой, мынау дрифт жасап, бәле болды ғой. Жаңадан көлік алып, достар, сіздерге обзор түсіретін боламын. Бұл серверде өте керемет обзорлар түсіретін боламын. Обновление болса, обновление бәрін көрсетіп, сіздерге көрсететін боламын. Так, гонкадан біз асып кеттік, арт жақта екен ғой. Ой, достар, мен мына немен кетіп жатырмын ғой. Так, гонка деген мына шахтада екен, достар. Так, онлайн гонка ол қалай сонда, адамдар ауыса ма екен? Көреміз ал, достар. Ой, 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 о, достар, қараңыздар, өте керемет секіріс болды бұл жерде. Так, так, қалпына келтіреміз. Так, бізде қазір пинг өте көп екен. Барады, барады, достар. Так, мына төбесіне шығамыз ба, қалай? Так, мына бетте екен. Ой, достар, так, мына жақта секілді, қателеспесем. Онлайн гонка дейді. Так, әлде біз дұрыс келе жатырмыз ба, әлде қате келе жатырмыз ба? Онлайн гонка ана бетте ау деймін да, достар, қателеспесем. Әлде былай жүреміз ба? Так, ана бетте секілді, достар. Ана бетте екен, достар, онлайн гонка. Былай мостпен айналып бара қояйық, достар, иә. Так, сіздерге енді видеоны кішкене ұзағырақ түсіргім келіп тұр, себебі білесіздер енді, көптен видео шықпағалы, сондықтан кішкене ұзағырақ түсіргім келіп отыр, достар. Так, мына бетпен баратын боламыз біз деген. Так, ой, тартпай қалды мынау. Өте керемет көліктердің бірі Доджи. Өзіме ұнағасын ала салғам, достар, өте керемет. Так, біздер деген қазір мына мостпен өтіп, айналып бара қоямыз, иә. Так, мына шетпен. Ой, мынау дрифт жасап, бәле болды негізі. Бірақ дрифт жасаған кездер әдемі көрінеді негізі бұл машина бар ғой. Тағы да енді керемет көліктерге обзор істейміз жақын арада, өте кереметтей, достар. Так, мына бетпен барамыз ба, қалай? Екі жол бірдей екен жалпы. Так, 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 осы серверде ойнайтын жігіттер болатын болса, комментке жазыңыздар немесе плюс бірдеме қалдырып кетіңіздер, достар. Так, біз асып кеткен секілдіміз. Так, ой, қалпына келмей жатыр ғой. Так, бізде қазір 11 миллион ба? Қателеспесем, иә, 11 миллион бар екен. Жақын арада өте керемет көліктер алып ететін боламыз, достар. Бұл серверде, айтпақшы, бір сағат ойнасаңыздар, қателеспесем, 1 миллиондай береді екен. Өте керемет емес па, иә, достар? Так, мына серверде енді қазір толықтай көрсетпесем де, достар, сіздерге кішкене видео болсын деп көрсетіп жатырмын. Осы серверде ойнаймын деп ескертіп жатырмын. Так, очередь дейді. Так, мынау зат гонку екінші бірдеме деп тұр. Дұрыс түсінген жоқпын мен. Принять дейді. Так, эту гонку уже играет 700 бірдеме, 777 адам дейді. Ол қалай сонда? Жеті штук дейді. Түк түсінбедім, достар. Награда 10 000 дейді. Так, количество участников. Мында адам аз екен, достар. Бұл сондай бір гонка секілді, жеті адам, төрт адам қатысады екен бұған, типа Форсаж секілді. Өте керемет, достар. Басқа не көрсетемін, достар, сіздерге? Так, мынау не екен, достар? Картада че-то миым айналып кетті. Гонка дейді, авто жұмыс енді бұрындан. Жаңа қала, жаңа не, достар. Қазір видео ұзақ болып кетіп жатыр, достар, сондықтан Z, достар, жақын арада күтіңіздер, керемет видеолар шығаратын боламын. Арнамнан кетпеңіздер, достар. Давайте, аман сау болыңыздар, достар, аман болыңыздар, давайте.